Үй жоқ, Алматыда баспана мәселесі тыншыр емес. Бұл жолы 4-ші билік өкілдеріне базналарын үлескерлері мен мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасының қатысушылары айтты. Тұрғын үйлердің берілу уақыты 2013 жылдың сәуір мамыр айлары болған. Алайда бұл құрылыс 2012 жылдың қараша желтоқсан айларынан бері тоқтап тұр. Қазір 10-шы айға кетті. Осымен тоқтап тұр. Себебін сұрағанда АГС Пласт пен Алматы қалалық құрылыс компаниясының арасында бітпейтін дау-дамайға кеткен. Құрылысы тоқтап қалған Мамыр ықшам ауданындағы үйлер осы, бұл жерге Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің 375 салымшысы қоныстануы тиіс еді. Алайда президенттің бастамасымен құрылған бағдарламада орындалуға келгенде ақсап тұр. Данная программа основана на авторитете лидера нации. Бұл бағдарлама ұлт лидерінің арқасында пайда болған еді. Оның әлеуметтік маңызы жоғары. Алайда орындалуға келгенде бір орында тұрып қалды. Конституцияға сәйкес оның орындалуын жергілікті билік өкілдері жүзеге асырулары қажет. Алайда бірқатар мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасының қатысушыларының құқығы қорғалмай отыр. Вкладчиков этого пула не учитываются. 300-ден аса отбасы пәтерімізге қашан қоныстанамыз деп жүрсе, құрылысқа жауапты тапсырыс беруші де орындаушы да құрылыс алаңын сот залына алмастырып үлгерген. Құрылыс басқармасының өкілдері мердігерлердің үстінен шағым түсірдіген. Ответчик заключил с нами договор, был согласен, соответственно, со всеми условиями, функциями договора. Однако по течении 15 месяцев после заключения договора он приостановил незаконно работать. Қарсы жақтың да өз айтар уәждері бар. Неверно указанный площадь. Шаршы метр дұрыс көрсетілмеген, сондай-ақ бұл нысанды бізден бұрын салған компанияның шығынында бұрыс көрсетілді. Мемлекеттік сатып алу кезінде кеңсеге арналған ғимарат 12300 шаршы метр деп көрсетілген. Ал шынындағы жобаның смета құжаты бойынша ол жерде бар жоғы 1800 шаршы метр. Байқау кезіндегі құжаттағы қателіктердің есебінде бізге баспалдақ, көлік тұрағын, жерді төлені, басқа да нысандарды жасауға талап етуде. Бүгін екі тарапты тыңдап шыққан сот ендігі отырыста үшінші жақ, яғни салымшылар өкілдерін тыңдайтын болады. Ал құрылыстың нақты қашан аяқталатыны тапсырыс беруші мен мердігер компания арасындағы іске нүкте қойылғанда белгілі болмақ.